Ақсақ құла. Ертеде бір сараң бай болыпты. Оның адам баласында жоқ жалғыз құла тұлпар бар екен. Бай құла тұлпарының тұқымын өсіріп, даңқын асыра түскісі келіпті. Сөйтіп, құла тұлпардың қасына бір биені қосып, жойқын теңіздің ортасындағы адам аяғы баспайтын ен аралға алып барып тастапты. Тұлпар қасқырға да, адамға да алдырмайтын тарпаң екен. Арада біраз жылдар өтеді. Тұлпардың тұқымы көбейіп, үйір-үйір жылқы болыпты. Жылқысының қанша екенін көргісі келген бай аралға келсе, шақар тұлпар маңына жолатпай қойыпты. Бұған қызыққан бай ұстамақ болған кезде тұлпар теуіп өлтіріпті. Керемет тұлпарлар тұқымының аралда екенін естіген ұрылар құла тұлпарды үйірімен айдап кетуді көздеп аралға барыпты. Әуелден тарпаң, оның үстіне ұзақ жыл бойы адам көрмей тағы боп кеткен құла тұлпар